таубасына, мөлдірейді қарайды қарғашынға, жалғыздықтан жамандық бар мәсірә. Қызғаштары қылқылап қорғағанда, сорланғанға ұқсайды сорланғанға, жиелейлер айдының қорлығанда, көк құтандар қанатын қондағанда, бейдүнай аққулар оралғанда, айдың көлден ес жоғалғанда, жетсіп бір жетім көл қылыш еді-ау, тұнуш еді-ау тексерген қарарманда. Сондай тұғын аққулар сондай тұғын, асығысы оларда болмай тұғын, қомағай көк құтандар секілденіп, жалпитып жағын күйіп қонбай тұғын. Сондай тұғын аққулар сондай тұғын, ақ мүсін айдынға кеп орнай тұғын. Бұл көлге мылтық алған саяқ емес, тірі жан аяқ басып келмей тұғын. Аққулар аман есен қайтқанша, суына жетіп көлін шөлдей тұғын, суымен сырқаттарын емдей тұғын. Бала жатыр төсекте албыраған, әке жатыр еденде қалжыраған, түн күзетіп ана отыр қошанары, шарасыздан шашыға жаттырған. Биік барып жаралған жер бетінен, сол баяғы жетім көл келбетінен, айдынында аққулар ұйықтап жатыр, сайдан соққан самалмен тербетілген. Жер бетінде тыныштық көл бетінде, қарауынан қауышты көл бетінде, бала жатыр төсекте күйіп жатыр, баланың ана отыр күйіп бағып, қайдағы бір қатыгез сырқай ойлап, миым бар барды, миым бар. Сарқытындай өлімнің қалған қарға, екеуі болса дүние-ай, арман. Ара көтеріп назарды аударады, төрт бүктелі еденде қалған жарға, қауіптеніп төлгеде жандарында, үн шығармай іш құсатсам отаны. Мана күндіз тәуіп шал не деп кетті, әлде тірі, әлде шын демеп кетті. Аққу мен баланы шықтаңдар, деді дағы, жәлімен жөнеп кетті. Тұрсаңшы, таяу қалды таң атуға, неткен жансың, санасыз жаратылған. Манағы тәуіп шалдың айтқан сөзі, ұмытып кеттім санатыңнан. Айналайын, айналайын аққудың қанатынан. Қайтеміз, қайтеміз, ол да болса адам үшін жаратылған. Жетім көлге барып қайттан жамылып, таң атқанша қалай да тауға ілік, біреулердің көзіне түсіп қалып, дүрліктірме жұртыңды салма білік. Кім білсін, мүмкін бәрі жалған үміт. Апырай, қалай барам, атарман аққу құсты қалай ғана, айдынның аққулары ұйықтағанда, өрген мал, өскен шырша абайлаған, барлығы қасиетке қарайлаған, оқ адам қасиетке қалай ғана, бармаймын, бара алмаймын, қалай барам. Жалғыз олар артық па жалған бәрі, бұлым өлсе бақыттың керегіне, топан су басып кетсін қалғандарын. Берсен сұрап, несіне армандадың? Құрсын сенің осы жанған бағың, мылтыға кел, атты ерте, жалған бәрі. Оятып дүниене денсаулығын, тамыздың таңа атты тапсалды, сайсаланы бошалаған бозаладан, таудағы табиғатқа салдырды. Қасқатаң бұлбұлыны көл бетінде, аққулар ұйықтап жатыр тер бетіне, бас бағып жағады отыр жалғыз ана, таңданып тәкаппар құс келбетіне. Тығып тұмсықтардың мамығына, айдын төсек аспанды жамылуда, арша-шарша жартастар жағадағы, сұғынып бәрі көлге табынуда, аласығып қан ойнап тамырында.
жат менікі. Құлынымның қасынан неге кеткем? Ошақ басы, от басы көрмеппін ғой. Дүнияу, сен осындай кереметпен. Айдан төсек, аспанды жамылуда, арша-шарша жартастар жағадағы, соғынып бәрі көрге табынуда, аласұрып, қан ойнап тамырында, тау жаңғыртып, тамаша құстың әні, қош айтысып, көлменен ұштың әрі, көл бетінде көлбеңдеп жаралақ қу, ұша алмапты, ұшпаққа күш қылыпты, жетім көлдің басында жылқы жатқан, дөңке шығып, қарт тұрған жылқы баққан. Апыр-ай, ол кім болды таң сәріде, көргенсіз көл басында мылқатқан, құстардың зәйіптің шырқыратқан, не олған қаны безер құл қатқан, мылтық атарлықтай көлге келіп, апыр-ай, жоқ еді ғой елде желіп, бұл маңның адам емес сәрдағы, білейін табайында бір амалын. Қаруды кәзіпқа құрақпенен, ұмтылса қалай қайрат қыламын. Ей, кімсің, тірісің бе жаның бар ма? Аққуды неге атасың арың бар ма? Тастаған қаруды кергін бері кеуденде жаның бар ма? Қасиет кетті көлден сорлады ғой. Тәуіптің айтқанының бәрі өтірік. Мін атқа қайт ауылға олжан қой. Мін атқа қайт ауылға тағат қылда. Білейін сорақтың ба, бақаттың ба. Аққуға кезенерде ырым жасап, тым болмаса саусағыңды қанаттың ба. Әлек бол, арпалысып сор қайғымен. Жоқ ата, жасамадым ондайды мен. Жастайымнан естігенім бартын еді. Әйтеуір аққұлатқан оңбайды де. Әйтеуір таласуда, өлім мен тірінің арасында, отырғанда жетім көл жағасында, аққып жатыр көздің жырасында. Аунап түсіп атына еңгейді, есіне алып елінде баласында, өліп жатқан ұлына қарасында, қалсын ана жетім көл жағасында, өлім мен тірінің арасында.
Ана жатқан жетім көл, мына құда. Өз қолыммен өлтірдім, аттым жаңа. Жоқ, мен емес, мен атпадым. Кешегі жаратқаным. Күледі, бірде жылап зарланады. Көкке қарап бекерге қырманады. Бірден сөз мелшиіп тыңдайды. Құлағында ақ күдік арманады. Алдымен жұртым түнсіз таңданады. Қыбырсы бір артынан жалғанады. Қазір балам мінекей таң атады. Қазір балам оққымен ұшықтаймын. Жазыласым құлыным, балапаным. Қасірет! Не жаздым? Не жаздым? Басыма түскен сыр осындай мен. Қасірет! Қасірет! Сол кеткеннен ол кетті оралмадым. Жерден сайын жалғыз ақ сол арманым. Қиын екен қимасым екі бірдей. Көз алдыңда ғайып боп жоғалғаны. Көрдің бе, бір-біріне дөп келуін. Бір қырсық шектелуін. Балам-ау, міне өмір дарияның. Білмеймін қайда екенін өткенін. Аққулар ауыз көп қойылар жырма. Көзіммен көргеніндей бола алмайды. Тек қана тыныштықта ұйықтайды олар. Шошынса екінші рет оралмайды. Орнында кейін жетім көлі жоғалмапты. Ортаймапты немесе толмапты. Жағалауын жауапты жазғыламыз. Қасиетті аққулар оралмапты.